Состоби цемент зауты тәулігіне 500 тоннаға дейін цемент дайындайды. Жылдық норма 400 мың тонна. Отандық кәсіпкерлердің қолына өткен 1,5 жыл ішінде мұнда 400-ге ауысты. Цемент дайындайтын 2 пешкеде ресейлік қондырғы орнатылған. Бағасы 400 миллион теңгені құрайтын сүзгілерді өндіріс орны өз қаржысына сатып алыпты. Фетр орналастырғалы бері бізде пеште орысша айтқанда производительность дейді ғой, шығару өнімі, өнім көбейді. Одан кейін экология тазарды. 99% бұл экология фильтр шаңды ұстайды. Одан кейін пештің несіне, корпусына футюрокс дейді. Соған өте қатты көмектеседі. Табыспен қатар табиғаттың тазалығын күйттеген жергілікті кәсіпкерлердің бұл ісіне ең алдымен жергілікті жұрт разы. 90 жылдардан бері Түркия мен ресейлік компаниялардың иелігінде болған өндіріс орнына кейінгі жылдары шағым жиі түсетін. Сонда теректердің бәрі жаңағы түсіп өспе қалған. Қазір? Осы жақында, осы жерде тұрам, терезе ашық осылай қарап. Қарап тұрам, осы алды түтін болып ататын еді бұрын. Осы 2-3 күннен бері ме, 3-4 күн болды. Қараймын, түтін шықпайды, мен мұны зауыт тоқтап қалдым ба десем, оны бүгін білдім. Фильтр қойған екен дейді. 60 жылдық тарихы бар зауытта фильтр, яғни шаңсызғы бұрында болған, бірақ экологияны ойлап, қадағалаған жауапты маман болмапты. Кеңес кезінде тұмыд аумағында ақ цемент шығаратын үш қана зауыт болған. Соның бірі Ресейде болса, екіншісі Украинада, ал үшіншісі осы Састөбе цемент зауыты. 2006 жылға дейін ақ цементті өндіріп келген зауыт, сол кезде келген дағдарысқа байланысты және сұраныстың азайып кетуіне байланысты ақ цементті, яғни түрлі түсті цементті шығаруды тоқтатқан еді. Енді өзімізге келген отандық инвесторлар бұл жұмысты қолға аламыз дейді. Яғни 2016 жылдан бастап Састөбе цемент зауыты бұл жерде ақ цементті, түрлі түсті цементті шығаруды қолға алуды жоспарлап отыр. Мақпал Ибраим, Ерлан Бексейіт, Қанат Ноғайбаев, Нарньюс.